Төрткүл дүниені елең еткізген Қазақстандағы оқиғаларға жаһан сарапшылары өз бағаларын беріп жатыр. Бельгиядағы дипломатиялық әлем институтының сарапшысы белгісіз топтар тәртіпсіздік хаос жасау арқылы егемен елді күйретуді көздейді деді. Альберта Тюркстраның пайымынша президент Тоқаевтың шұғыл қабылдаған шаралары елдегі дағдарысты тез еңсеруге септігін тигізді. Мемлекет басшысы қабылдаған әлеуметтік экономикалық реформалар жаһанға Қазақстанды жаңа қырынан танытары сөзсіз дейді сарапшы. Көп векторлы сыртқы саясат ұстанатын Қазақстанда тұрақтылықтың орнауы Еуропалық одақ, Қытай басқа да елдер үшін стратегиялық тұрғыдан маңызды. Сондықтан президент Тоқаев жария еткен әлеуметтік теңсіздікті, бюрократияны жоюға бағытталған, табиғи байлықтардан түскен кірісті халықтың игілігіне жарату басқа да саяси экономикалық реформалар қазақ қоғамының біртұтастығын, бірлігін сақтауға сеп болуына сенімдімін.